Добрый день, уважаемые зрители! В эфире Махмутова Мульдер. В сегодняшнем выпуске мы расскажем об одной из актуальных проблем города Актау. В 16-м микрорайоне в жилом комплексе Керемет уже неделю нет тепла и горячей воды. Сегодня мы услышим жалобы жителей и попробуем посодействовать в устранении данных проблем. Вилла большими этими, да, надо арал кашыктар үлкен, балдардың басы сияқты. Холода уже начались. Что сказать, мерзнуть сидим дома. Больше нечего сказать. Когда дадут тепло, вот. Проблема наша в тепле. Обещали нам тепло когда еще? Месяц назад. Подачи до сих пор нету. Бізде отопительный сезон басталғаны бері үйде жылу жоқ. Екінші мәселеміз бізде ыстық су жоқ. Проблемой является отопление. Первый, как подключил отопление, это было слабое, но на сегодняшний день уже пошел 5-й день, когда отопления вообще нету. Горячей воды 3-й день нету. Застройщика никаких мер не принимается, хотя, по крайней мере, как говорят, по отоплению. У меня дома 3 маленьких детей, они мерзнут, постоянно кашляют сейчас. НС компаниясы бізді обслуживать етеді. Ол компания бізге айтты, что бұл деген проблема маектен, ТВС-тен. ТВС-ке мен телефон соқтым, маекке соқтым, теплотрасса бәріне бірдей келіп тұр, ыстық келіп тұр деді. Бірақ олар тексеріп келгенде, өздерінің подачысы бар, мына біздің домның обслуживающий компания ештеңе жауап бере алмай отыр. Біз даже біздің застройщикке де осы проблеманы айтып, телефон соқтық. Олар айтты, біз сіздерді НС компаниясына тапсырғаннан кейін біз сіздерден ештеңе істемейміз. Дальше обращайтесь сол компанияға деді. Как отопительный сезон начали, да? Я постоянно твержу, хожу в ЖЭК, я каждый день бываю там в этом ЖЭКе. Меня там уже знает лицо. Каждый день, когда подойди. То, говорит, нету давления, не дает, то не дает мое давление, то ТВС. То, что сейчас обращаемся, не обращаемся, никакого внимания не обращают. Даже сам NSE Group, управляющая компания, они говорят, они нам даже полноценно не сдали до сих пор, говорит. То есть там те же самые освещения, двери, то же самое отопление, все мы это не принимали толком, по идее, говорит. Видеообращение жасап, акиматтың сайтына да жіберген видеообращение осылар туралы. Оның алдында қағаз жазып барған, ол салынып жатқан стройкада болатқа барған. Енді болмайды жұмыс. Осылай халықтар осындай жағдай келіп отырмыз. Мына жан-жақта үйіліп жатқан мусор. Мусорды көрген кезде вообще өзіміз мына үйімізде осы үй тұрып жатқанымызға ұяламыз. Бұл үйді бізге застройщик сатқан кезде элитный үй деп бізге сатты. Те же самые трубы отопления проложены в подъезде под стяжкой пола. Сейчас даже смотрим, уже даже потолок мокреет, то есть уже потеки идут. Сами соседи говорят, в прошлом году пытались там сделали, восстанавливали, опять же вот потекло сейчас опять. Я не знаю, как это будет дальше уже. Достопримечательностьсіз біздің мына мусорный ящик болып тұр, шынын айтқан кезде. Біздің көркіміз сол болып тұр, екі домның ортасында. Көркіміз сол. Подъездные пути вообще жоқ. Домофоны мы устанавливаем за свой счет. Мы устанавливаем камеры за свой счет. Лифт постоянно ломается, не работает. Ну, эти проблемы, то есть я живу на 12 этаже, это по лифту 12, а так на 11 этаже, там потолок просто сыпется. Выход на верхний, получается, на крышу, у них даже нету крышки, ну, то есть люк, да, закрыт. Пожар болып случай болған кезде көліктер келе алмады. Ол бір. Екіншіден, мына домға, мысалы, мен алдында да айтқан, мына домға мен ана паркинг арғыбасынан мен күн сайын таңертең через двор арқылы көлікпен кіруім керек, көлікпен шығуым керек. На что сетуют жители жилого комплекса Керемет? Сколько они ждали тепло и горячую воду, и сколько еще им придется терпеть? Чья это халатность и кто решит острую проблему отсутствия тепла и горячей воды? Мы надеемся, что на эти вопросы мы получим конкретный ответ от специалистов строительной компании КАС «Элитстрой» и управляющей компании НС.
Температура түсіп кетті, перепад давление жоқ. Подачада да жеті давление көрсетіп тұр, обратныйда да жеті давление көрсетіп тұр. Яғни циркуляция жоқ домда. Сондықтан жаңа домда отопление жоқ, ыстық суда жоқ. Сол себептен. Оны КЖС мекемесімен бірігіп, қазір сол нені қарастырып іздеп жатырық. Әзірге кеше осы қыркүйек айында 2 үй тапсырдық. Енді толық болмағанда енді кілем майда жұмыстары бар, білеміз бәрін. Бәрі де жасалады, олардың біз еш жаққа кетіп жатқан жоқпыз. Осындамыз, әлі артында тағы 3 үй салып жатырық. Осы постепенно бітіре береміз олардың бәрін. Ограждениесі білеміз, оның бәрін айтылды, ескертілді. Түгелдей жасалынады олар. Мы будем следить за ситуацией жилого комплекса «Керемет». И интересно, насколько обещания застройщиков и управляющей компании воплотятся в жизнь.